Қайырлы күн, күндеріңіз сәтті өтсін. Бүгін сіздермен өте оңай 5 қана минутта жасалатын Малибу салатының классикалық рецептісімен бөлісетін боламын. Жасалуы өте оңай, әрі өте дәмді салат. Қонақтарыңыз келген кезде немесе асығыс болған кезіңізде осылай турап-турап майонезбен араластыра қоясыз, салатыңыз дайын. Ең алдымен салат жапырақтарын алып, 1/4 бөлігін видеодағыдай етіп турап аламыз майдалап. 300 грамм шұжығымызды алып, көбейтеп тураймыз. 150 грамм сырымызды алып, онда көбейтеп тураймыз. Егер де салат жапырақтарын ұнатпайтын болсаңыздар, қоспасаңыздар да болады, ол бізде тек сәндік үшін ғана. 3 қиярымызды алып, онда көбейтеп тураймыз. Қияраларымызды турап болғаннан кейін, 3 қызанағымызды алып, оны да 4 бұрыштап тураймыз. Егер де қаласаңыздар, шұжықтың орнына дүкендерде сатылатын ысталған тауықтың етімен немесе тауықтың рулетін қоссаңыздар болады, ол кезде де салаттарыңыз дәмді болып шығады. Салмамызды толықтай дайындап алғаннан кейін, дәміне қарай шым-шым тұз және де қара бұрыш қосып, 150 грамм майонез қосып, салатымызды араластырамыз. Осымен біздің салатымыз дайын, дайындалуына өте көп уақыт кетпейді, 5 қана минут кетеді, әрі өте дәмді болып шығады, жасап көріңіздер. Егер де дәл осы рецептпен жасаған болсаңыздар, комментарийге жазып кетіңіздер. Алда шығатын жаңа рецепттерді жіберу алмас үшін каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Әрі жеңіл, әрі оңай дайындалатын салат. Көріп отырғандарыңыздай өте әдемі болып шығады. Ас болсын!